Ел бюджетіне цифрлық салықтан шамамен 36 миллиард теңге түскен. Бұл туралы сенат отырысында қаржы вице-министрі Ержан Біржанов мәлімдеді. Мұның айтуынша, елімізде 60-тан астам халықаралық компания жұмыс істейді. Жалпы 2 жылда олардың саны шамамен 1,5 есеге өсті. Қазақстан Евразиялық экономикалық одаққа мүше елдер арасында алғашқылардың бірі болып Google салығын енгізген. Оны тек шетелдік интернет компаниялар төлейді. Осыған қатысты бүгін сенат депутаттары арнайы хаттаманы ратификациялады. Құжат Евразиялық экономикалық одақ кеңістігінде салық салуға тең жағдайлар жасауға мүмкіндік береді. Электрондық форматта қызмет көрсету кезінде қосымша құн салығын төлеудің бірыңғай тәртібі айқындалады. Одаққа мүше елдер арасында алымның бұл түрін әкімшілендіру жеңілдейді. Қазіргі таңда бізде осы 5 мемлекет арасында айырмашылық бар. Қосылған құн салығын өндіріп алу бойынша электронды нысаналар бойынша Қазақстан бірінші болып осы мемлекеттердің арасында Google салығын енгізді. Бүгінгі таңда біз өндіріп отырмыз. Мысалы, Ресей Федерациясында ол әлі енгізілген жоқ. Ол біріншіден. Және де ставкаларымыз өзгеше. Және де бұның осы протоколдың пайда болу себебі дау шыға бастады. Себебі, мысалы, басқа мемлекеттегі салық төлеушілер, олар өзінің тұрғылықты жеріне байланысты осы қосылған құн салығын төлей бастады, бірақ тұтынушылар біздің басқа мемлекеттерде болды. Сондықтан енді қаражат қай жақтан шықты, сол жаққа салық түсу принципін енгізу туралы сұрақ туындаған болатын. Сондықтан осы протокол іске асырылды.